Бірінші Қарағанды телеарнасының эфирінде ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков армысыздар алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек Жезқазғанға барып, өңірдің тыныс-тіршілігімен танысты. Аймақ басшысы жергілікті әкімдікте жиын өткізіп, жаңа жоспарларын жариялады. Қарағандылық кәсіпкерлер мемлекет қаржысын мақсатсыз жұмсаған. Қыруар қаржын алған фермерлер белгіленген бағытқа емес, жеке мүддесіне жаратқаны үшін қылмыстық іс қозғалды. Алғаш рет қарағандылықтар сал ауруына шалдыққан балалар арасындағы республикалық футбол чемпионатына қатысты. Жерлестеріміз нәтижелі ойын көрсетіп, командалық есепте 2-ші және 4-ші орындарға ие болды. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек Жезқазғанға барып, өңірдің тыныс-тіршілігімен танысты. Аймақ басшысы жергілікті әкімдікте жиын өткізіп, жаңа жоспарын жариялады. Атап айтқанда, қала бюджеті 5 миллиард теңгеге ұлғайтылмақ. Бұл қаржы негізінен әлеуметтік салаға жұмсалады. Жезқазғанда халық саны өсіп келе жатқандықтан, келесі жылдан бастап тұрғын үй құрылысы 2 есеге ұлғайтылады. Соңғы күндер шаһарды суық сумен қамтамасыз етуде біраз мәселе туындаған. Аймақ басшысы Жезқазған қаласының әкімі Қайрат Бегімовке сөгіс жариялады. Сондай-ақ Қазақмыстың басшылығына да осы мәселеге назар аударуды ескертті. Очень старая труба уже, как я уже сказал, 85-го года она уже лежит. Большой износ. 44 километра осталось еще поменять. Мы меняем своими силами 2,6 километра. Я оцениваю работу и подразделение. Жалпы мен бұл жұмыстармен айналысып жатқандар мен жауапты тұлғалардың істеріне төмен баға беремін. Сондықтан Қазақмыс компаниясына өздеріңіз жауапкершілікке алып кірісулеріңізді сұраймын. Тағы бір өзекті мәселе Жезқазған Қызылорда күре жолын салудың жобалық сметалық құжаттамасы келесі жылдың мамыр айында дайын болады. Ал Қарағанды Жезқазған жолын жөндеу 2021 жылы басталмақ. Оған қоса халықтың сұранысына орай 2020 жылы министрлікпен келісіп, Жезқазған Алматы аралығында әуе рейсін ашу көзделуде. Дегенмен бұл мәселелерді шешуде тиісті қаржында қарастыру қажет. Сонымен қатар аймақ басшысы мыс балқыту зауытында болып, кәсіпорынның жоспарымен және жұмысымен танысып, шенеуніктерге тапсырма берді. Необходимо обеспечить. Мұнда инфрақұрылым жасау керек. Жылу, жарық, газ келіп жатыр өңірге. Сондықтан әкімдікке маңызды тапсырма. Республикалық бюджеттен жақсы қаржы сұрау үшін бұл жобаға қажетті құжаттар дайындасын. Аймақ басшысы осы сапарында Ұлытау ауданының халқына жаңа әкім Берік Әбдіғалиұлын таныстырды. Жаңа әкімнің кандидатурасында жергілікті мәслихат депутаттары дауыс берді. Бұған дейін Әбдіғалиұлы Архив 2025 ғылыми әдістемелік орталығының басшысы қызметін атқарған және Ұлттық кеңестің мүшесі болатын. Ол әкімдік қызметімен бірге президент жанындағы Ұлттық кеңестің мүшесі болып қала береді. Берік Әбдіғалиұлы туған өңіріне 9 жылдан кейін қайтадан басшы болып отыр. Ал Ұлытау ауданының бұрынғы әкімі Әнуар Омаров қызметінен өз еркімен босатылды. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық кәсіпкерлер мемлекет қаржысын мақсатсыз жұмсаған. Қыруар қаржын алған фермерлер белгіленген бағытқа емес, жеке мүддесіне жаратқаны үшін қылмыстық іс қозғалды. 3 азамат мемлекет бюджетіне жалпы көлемі 97 миллион теңгеден астам шығын келтіріп отыр. Сот шаруа қожалығының басшысы Қалыбек Адамбаев аграрлық несие корпорациясы акционерлік қоғамынан 52,4 миллион теңге көлемінде несие алған. Ал Бақытжан Тілегілі сыбаға бағдарламасы арқылы Қазагро қаржы институтынан 39,1 миллион теңге алған. Сондай-ақ жеке кәсіпкер Айгүл Асаинова бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша 5,8 миллион теңге несиені иеленген. Анықталғандай фермерлер бұл қаржыларды мал басын көбейтуге, шөп және астық қалдықтарын сатып алуға алып, кейін осы қаражатты мүлдем басқа қажеттіліктеріне жаратқан. Қазіргі уақытта күдіктілер өз кінәлерін мойындап, келтірілген шығынды мемлекетке қайтарды. В августе этого года тамыз айында біздің департамент мемлекет қаржысын мақсатсыз жұмсады деген фактімен 3 кәсіпкерді анықтаған болатын. Жедел тексеру барысында олар бар кінәлерін мойындады. Қылмыстық істің соңында азаматтар барлық келтірілген шығынды мемлекетке қайтарды. Естеріңізге сала кетейік, 2018 жылы ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры қазақстандық фермерлерге 50 миллиард теңге көлемінде қаржылай қолдау көрсеткен. Кәсіпкерлердің көбі несиені игілік, сыбаға, кәсіпкер және ырыс бағдарламалары арқылы алған. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды облысына онкологиялық ауруларды емдеуге қажетті препараттардың екі түрі жеткізілмей жатыр. Оның себебі дәрдермек жасаушы зауыт аталмыш көлемді тапсырысты орындамай жатыр. Летразол және ОРБЦЖ дәрілік препараттары онкологиялық дертке шалдыққан науқастар үшін аса қажет. Бүгінгі күні ақхалаттылар емдік шараларын үзбеу үшін олардың орнын басқа дәрілермен алмастыруда. Дегенмен денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше аймақта тегін таратылатын дәрі-дәрмек жетіспеушілігі байқалмайды. Бүгінде облыста 198 мың адам диспансерлік есепте тұр. Биылғы жылы науқастарды тегін препараттармен қамтамасыз ету үшін республикалық бюджеттен 12 миллиард теңге бөлініпті. Онкологиялық диспансерде есепте тұрған науқастарға арналған кейбір дәрі түрлерінің жетіспеушілігі байқалады. Оған өндіруші зауыттың дәріні уақытылы дайындамауы себеп болып отыр. Алайда дәрігерлер емдік шараларды үзбеу үшін оның орын алмастырушы дәрілерді қолдануда. Бірінші қазан Теміртау шаһарының қала статусын алған күні. Биыл қала күніне орай металлургтер қаласында түрлі шаралар өткізілді. Соның бірі республикалық жұлдыз 2019 байқауы. Биыл Теміртау қаласына 74 жыл толып отыр. Теміртау металлургтер қаласы. Бұл жерден талай металлургтер шығып, еліміздің өркендеуіне үлес қосқан. 75 жыл бұрын алғашқы марш осы қалада құйылып, еліміздегі металлургия саласы да осы шаһарда қалыптасқан. Қалада 42-тің 21-нен бастап туған жер жайындағы көрме, электронды сұрақ-жауап ойындары, виртуалды экскурсия, концерт және басқа да түрлі шаралар ұйымдастырылды. Бүгін бізге 74 жас толып отыр. Ол көп те емес, аз да емес, бірақ бұл 74 жылдың ішінде үлкен Теміртау қаласының тарихы кіріп отыр. Осыдан 75 жыл бұрын Теміртау қаласында ең бірінші қазақтың мұрышы қорланған. Қадірлі жерлестер, сіздерді бүгінгі төл мерекемізбен шын жүректен құттықтаймын. Мереке құтты болсын, мерекеден мерекеге жете берейік. Мерекенің ең басты шарасы қала күніне орай өткізілген республикалық жұлдыз 2019 байқауы. Онда еліміздің 15 өңірінен келген жас эстрада әншілер сайысты. Республикалық байқаудың алғашқы кезеңі Қарағандыда өткізілді. Сайысқа 100-ден астам өнерпаз қатысуға үміт білдірген. Екінші кезеңге 21-і іріктеліп алынды. Республикалық конкурстың бас жүлде иегері Түркістан облысы. Бұл байқауда бас жүлдені Түркістан облысынан келген Бақтияр Ақылбек иеленді. Жалпы өнер додасына 6 жүлде тағайындалған. Оның ішінде бір орын көрермен көзайымы аталымы бойынша берілді. Аталмыш шара жас әншілердің талабын ұштауға ықпал жасайды дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда ауыр мамандық атты спектакльдің тұсауы кесілді. Қойылым адам өміріне араша болып жүрген ақ халатты абзал жандардың қызметіне арналған. Бірегей шарман авторы облыстық балалар клиникалық ауруханасының бас дәрігері Станислав Гуранский. Қарттар күніне орай ұйымдастырылған шараға медицина саласының ардагерлері қатысты. Станислав Гуранский Қарағанды медицина университетінің түлегі. Ол өзінің еңбек жолында дәрігер, реаниматолог болып еңбек еткен. Ал зейнеткерлікке шыққаннан кейін драма жазуға қызыға бастаған. Ол адам өміріне араша болып жүрген медицина мамандарының қызметі жайлы шығарманы жазуға бел буыпты. Бірнеше ай бұрын жарыққа шыққан «Трудная профессия» туындысында автор 20-шы ғасырдағы ақ халаттылардың қиын жұмысы жайлы баяндайды. Әсіресе Станислав Владимирович өзі қызмет атқарған балалар емханасындағы реанимация бөлімінде басынан өткізген оқиғаларды қағаз бетіне түсіруге тырысқан екен. Оснащение, это особенно 70-е, 80-е. Өздеріңіз білесіздер, 70-80 жылдары медицин саласы аса дамымаған кезет. Ол уақытта көбіне дәрі-дәрмек қажетті құрал жабдықтар болмады. Сол кезеңде мен өзімде дәрігер болып жұмыс атқардым. Осы қиындықтардың бәрін көрдім. Кейін зейнеткерлікке шыққан соң осы басымына өткен оқиғаларды қағаз бетіне түсіруге бел будым. Сол ғасырда болған проблемалық мәселелерді осы туындыға барынша сыйдыруға тырыстым. Көрермендерге ұнайды деген сенімдемін. Шараны Қарағанды облыстық денсаулық сақтау басқармасы сенім қоғамдық денсаулық сақтау жүйесі қызметкерлерінің салалық кәсіби одағымен бірлесіп ұйымдастырды. Спектакльге көрермен ретінде ардагерлер, Қарағанды медицина университетінің оқытушылары, облыстық жоғарғы мейіргерлік колледжінің студенттері қатысты.
Кеш қатысушылардың сөзінше Станислав Владимировичтің шығармасы оларға қатты ұнаған көрінеді. И вот сегодня наш коллега. Әріптесіміз Станислав Куранскийдің туындысы бізге қатты ұнады. Өте әсерлі. Өткен кезеңге барып қайтқандай болдық. Автор сол уақытта дәрігерлердің басына өткен қиындықтарды бір шығармада көрсете білді. Сол үшін оған рахмет айтамын. Спектакльді өңірдегі өнер театрларының 16 әртісі сомдап шықты. Бір қызығы осы күнге дейін би билеп, ән салып үйреніп қалған өнерпаздарға бұл шығарманы сахнада ойнау жеңіл болмаған. Әсіресе әнші бишілерге медицина терминдерін дұрыс айту жағы қиын болған. Бірақ бұл қиындықтарға қарамастан әртістер өздеріне берілген рөлдерді жоғарғы деңгейде алып шықты. Бір сағаттан аса уақытқа созылған шара көрермендерді ерекше сезімге бөледі. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алғаш рет қарағандылықтар сал ауруына шалдыққан балалар арасындағы республикалық футбол чемпионатына қатысты. Жарыста тірек қимыл аппараты бұзылған балаларға арналған облыстық мектеп-интернаттың тәрбиеленушілері бақ сынады. Жерлестеріміз нәтижелі ойын көрсетіп, командалық есепте екінші және төртінші орындарға ие болды. Жарыста өзін жақсы қақпашы есебінде көрсеткен 13 жастағы Никитаның арманы Барселона клубының ойыншысы атақты Месси сияқты футболшы болу. Футбол мен үшін жайғана ойын емес, өмірімнің бөлшегі іспетті деген жас спортшы Мессидің ойнау техникасының мықтылығын атап өтті. Айта кетейік, Никита Алматыда өткен футбол ойынына алғаш рет қатысып, қаламыздың намысын қорғаған болатын. Жас өрен жарыстың бәсекелестік рух сыйлаған тілге тиек етті. В дальнейшем планирую продолжать карьеру футболиста. Әрі қарай футболшы болуды жоспарлап жүрмін. Футбол мен үшін жайғана ойын емес, өмірім сияқты қалады. Және де Мессидің ойнау техникасы ұнайды. Сол себепті Мессидің жанкүйерімін. Чемпионаттан оралғаннан кейін балалар Шахтер футбол клубының ойыншыларымен кездесті. Олар кәсіпқойлармен танысып, тәжірибе алмасты. Сонымен қатар Шахтер стадионының үлкен алаңында жаттығу өткізіп, клубтың күнделікті өміріне жақындай түсті. Балалардың бапкері шәкірттерінің республикалық чемпионатта жақсы көрсеткіш көрсеткенін, тіпті қуаныштан көзіне жас оралғанын айтады. Тәлімгердің айтуынша, ол өз шәкірттеріне осы жарыстарда жеңіске жету міндетін қойған емес, тек олардың командалық рухын тексергісі келген. Олар үшін бұл бірінші жарыс процесі болды. Балалар бірінші рет бас қағалаға атанасыз барды. Екі жаттықтырушы дене шынықтыру және медицина қызметкері еріп жүрді. Үш күн ішінде әр команда 4 матчтан ойнады. Әрине уайымдау, жаста, қуанышта барлығы болды. Нәтиже өте жақсы деп ойлаймын. Біздің қақпашы Сергей Мищенко чемпионатта үздік деп танылды. Бүгінде тірек қимыл аппараты бұзылған балалардың мектеп-интернаттың 20-дан астам тәрбиеленуші спортпен айналысып жаттығу жасайды. Бұл балалар Алматыда өткен жарысқа алғаш рет қатысып, үш күн бойы өнер көрсетті. Аталмыш шара балаларға көтеріңгі көңіл-күй сыйлады. Енді жас спортшылар алдағы болатын жарыстарға қызу дайындалып, жеңіспен оралуды жоспарлап отыр. Айнұр Шалғынбай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге осы, егер де қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.